Сәлем достар, менің есімім Диана, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге видеода көрсетілгендей форматтағы диалогтарды қалай жасау қажет екендігін үйрететін боламын. Бастамас бұрын менің каналыма тіркелуді ұмытпа. Ал бастайық, ең алдымен Google-ның іздеу жолағына видеода көрсетілгенде текстті жазамыз. Жазғаннан кейін осылай шығады. Ең алдымен приложениялар, төмен қарай түссеңіздер, сайттың өзі шығады, осыны басамыз. Міне біздің сайтымыз осылай ашылды. Name деп тұрған жерге кез келген адамның атын, кез келген тақырыпты жаза берсеңіздер болады. Енді төмен қарай түсіп, message деген жерге қажетті хабарламаны жаза бересіздер. Кез келген тақырыпта жазсаңыздар болады. Өзімізге қажетті текстті жазып шығамыз. Тексттің астын байқасаңыздар, сұр түсті, көк түсті және де жасыл түсті түстермен боялған. Егер сұр түсті таңдайтын болсаңыз, бұл сізге жазылған хабарлама. Ал көк түстіні таңдайтын болсаңыз, бұл сіз жазған хабарлама, бірақ көк түске боялып тұрады. Ал жасыл түстіні таңдасаңыз, бұл сіз жазған хабарлама болып табылады, жасыл түске боялып тұрады. Міне біз жазуымызды жазып болдық. Жазып болғаннан кейін сұр, көк және де жасыл түсінің үшеуісінің біреусін басып, готово деп басамыз. Басқаннан кейін төменге қарай түссеңіздер, міне біздің хабарламамыз осылай көрініп тұрады. Енді жоғарғы жаққа көтеріліп, екінші хабарламамызды жазамыз. Яғни add text message дегенді таңдаймыз. Сол жерге қажетті текстімізді жазып шығамыз. Қажетті тексті жазып болғаннан кейін төменде көрсетілген сұр, көк және де жасыл түстінің өзіңізге қажеттісін таңдайсыз. Бұл кезде біз сұр түсін таңдайтын боламыз. Таңдап болғаннан кейін готово батырмасын басып, төменге түссеңіздер, сіздердің дайын хабарламаңыздың суреті көрсетіліп тұрады. Яғни біз жаздық, бізге жауап жазылды. Енді тағы да хабарлама жазатын болсаңыздар, add text message дегенді таңдай отырып жаза берсеңіздер болады, және де кез келген түстерді таңдай аласыздар. Яғни сұр, көк және де жасыл түсті. Яғни мен бұл жерде жауап ретінде жазғандықтан жасыл түстіні таңдайтын боламын. Текстерімізді жазып болғаннан кейін міндетті түрде сұр, көк және де жасыл түсті үш түстің біреусін таңдап отыруымыз қажет, және де готово батырмасын міндетті түрде басамыз. Басқаннан кейін сіздердің хабарламаларыңыз дұрыс шығып тұр ма, жоқ па, соны білу үшін төменге қарай түсіп тексеріп отырсаңыздар болады. Енді келесі текстімізді жазатын боламыз, яғни жауап ретінде мен тіркелдім деп таңдаймыз. Міне төменге қарай түссеңіздер, біздің жауабымыз, яғни біздің хабарламамыз осылай көрініп тұрады. Міне біздің хабарламамыз аяқталды, және де қосымша смайликтер қосатын болсаңыздар да қосуға болады бұл жерге. Қосымша қосу үшін міндетті түрде плюс батырмасын басып, және де қажетті текстеріңізді жазып, сұр, көк және де жасыл түстіні таңдап, хабарламаңызды өзгерте аласыздар. Міне біз көк түсін таңдадық. Көк түсін таңдайтын болсаңыздар, осылай көрініп тұрады. Және де кез келген хабарламаның үстін сұр және де жасыл түстерін ауыстыра отырып, хабарламаның орнын ауыстыра аласыздар. Міне осы әдіс арқылы сіздер кез келген тақырыпта диалог жасай аласыздар. Егер осы әдіс сіздерге ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, және де сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза кетсеңіздер болады.